Сахнада ақын Ерсұлтан Мұстафаев, ардақты аға, оқитын автор. Сусындап өлеңдейтін нәр бұлақтан, жүрегін жырға ғымар ел жұбатқан, бұл күнде қаралеңнің қара нары поэзия мекенінде тұрақтаған. Тал құрай бұтағынан қалам алып, ел мұңын, елдің сырын жазар анық, шабыты сонау күннен шыңдай білген көрініп, көңілінен бар даналық, өлеңнен өрмек салып өміріне, жүретін жүрегінен жыр төгіле, Файзулла 70 жасқа толып бүгін көтеріп жатырмына ел төріне. Алаштың ақын ұлы арындаған, от ойнап жырларында жалындаған, қарымды қазағымның қаламгері талайға бар белесті бағындырған. Сүйсініп жырын оқып жаттағанда, жетеліп әкететін шақтар алға, бақтардың ішінде ол жыр оқыды, арнады талай жырын ақтаңдарға. Сұлуды жырмен әсем мүсіндеген бір ғажап тылсымдықтың күшін көрем, махаббат толғанысын жырға қосты, ғашықтықты жүректен еш түсірмеген. Жыр парасы жаныңды сағындырып, мәпелейді бір кезде халімді ұғып, Файзулланың әр жүрегі икемдірді өз тағдырын өзіне бағындырып. Болса дағы санарман алағашқан, ақындықты серік етті бала жастан, бүгін міне елеулі елдің ері өмір өзі осылай жолын ашқан. Талай жырын төгіліп тасқын дана, талайларды бағалап қостың баға, ат тұлпарын кең тартып ауыздығын дес бермедің бәйге мен додаларда. Десек дағы ғұмырда саналы күн дәріптелер дарыны даналының ақыны деп қазақтың өзі айтқандай, құтты болсын 70 жасың аға бүгін. Файзул ағамыздың өлеңдері облыстық, республикалық баспасөз беттерінде, сондай ақ жыр бесік, тоғыз перне, жүректегі жауһарлар атты жыр жинақтарын, күлеміз бе қайтеміз атты сын сықақ кітабы, сырдағы елім сырмаған, келешегі кемел аудан, қос екінің қос бәйтерегі, арман жалғасы, өмір өзен, көңіл көзімен, айтыстың ақтан кері, жырлайды жүрек, аузымда өлең деген алмасым бар атты кітаптарының авторы. Бүгінгі мерейтой кешінде ақын ағамыздың тағы бір жаңа сыр толқыны кітабы оқырманға жол тартпақшы. Алматыдағы Арна баспасынан жарық көрген сыр толқыны атты ақынның 16 кітабының тұсауын кесу рәсімінің куәсі болыңыздар. Кітаптың тұсауы кесіліп жатыр. Құтты болсын, құрметті оқырман. Ашығын арқалаған, ақиқатын алқалаған ұрпаққа ұлағатты ізін дастар, бұл кітаптың оқырманы көп болғай ағайын. Құрметті ағайын, ұлағатты бірге ұлықтап, кешке сән берген абзал аға, сөз тізгіні өзіңізде. Бас ем қазағыма, маған сенде Құдай берген жастамын, сұрамаңыз, не бітірдің деп таға сынамаңыз, сезім болып серігін бала жастан, қара өлеңнің қазақтың құрағанбыз, солай жылдар өтіпті білінбестен, шабытырып қиялдың күнін кешкен, жүрек сырын сұрыққан көп ағайын, кездескенде ірзе қылып күлінбескен. Сол болатын байлығым шаттығымда, демі берген өлеңім жастығымда, жеті белес байқатпай келіп қапты, ойға қалам көргенде жастығына. Талай сындар кезікті өткел бермес, артта қалды жетісін қайта келмес, бас егем жоқ жалынып өзгелерге, қатарымнан қалыстай өзім теңдес. Бәлкім ойды қуатын сезімдекен, тізгін тартып іркілер кезімдекен, өмір жолын қастерлеп келгендіктен ауырлықтан еш қазан сезінбегем.
Құдайдың сүйметін маған берген, қолыма қасиет қорып қалам берген, жеттіктің бейінен қарап тұрып, басым қазағыма маған сенген. Уақыттың сыйы бізге де тартты, жеткізді. Бақытты күнге осы бір сәтке жеткізді. Ел аман болып, қуаныш көгі тарқамай, Құдайым қолдап, жүршісі дейім тепкізді. Отырмын бүгін өмірдің сыйы тәубе деп, құрмет жасап, көпшіл жатса қауым өліп, ырзамын елім көтеріп тұрған бәріңе, қаршыға ұлын, қаратауындай дәуме деп, ырзамын бүгін сіздермен өткен кешімізге, мәңгі алып қаларлық есімізде, ақындардың әспеттер қазағымның тайын тұрар қашанда төрімізге, қолпаштап көтермелеп жатса осылай, өлімін таусылмайтын кенімізде. Мұнар тәп-тәтті бала сахнаның сыртында тұр екен, сосын сіздің бүгінгі кешіңізге арнай бір өлеңімді алып келем деймін, сұрасам. Сұрасам, кімнің баласың деп сұрасам, кім баласың? Атаның. Атаның аты кім? Пайзулла. Қошым өтіп қойыңыздар. Жаңағы Астана атты әнді де орындаған Пайзулла ағамыздың немересі, ал енді бұл немересімен де танысайық. Есімің кім? Санжар. Санжар. Қандай өлең оқисың? Мен атамның баласы. Мен атамның баласы. Ал атасының баласына кезек берейін. Мен атамның баласы. Мен атамның баласы. Айным айным қарашы, дарыққадай әжеме, ешкім жоқ таласы. Үлкен үйде жүремін, қуанамын, күлемін. Жақсы мемем жаманды ажырата білемін, кедеп белеп қаламын, дегенімді аламын. Ән айтсе тоқтамай, осы өлеңге саламын. Атаң тұмзап мақтанар, әжем тыңдап шаттанар. Ертең өсіп жігіт боп, бармақтайым бақ табам. Санжар, бұл өлеңді кім жазды? Атам. Атам, құшақтап қой. Файзолла Сахиб ағамыздың сөзіне жазылған Зөре Адасқанованың әні «Жаңа қорған» орындайтын әнші Балауса Сахан. Бабалардан
Сахиев ағамыздың 70 жас мерейтойы құтты болсын ағайын. Тектілердің тұяғының дүбірінен қалған Тұран даламыздың тұғыры бейік, тәуелсіздігіміздің ғұмыры мәңгілік болсын. Киелі жаңа қорған тойлары тарқамасын. Біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі кездескенше сау.